Дән жинау науқанына қалар кесіндегі шаруашылықтар да бірденмен қосылды. Күні бүгін егінге орақ салған Қараултөбе ауылдық округінің шаруалары қамбаны еселеп толтырамыз деп үміттеніп отыр. Әріптесім Гүлсім Нұрланқызының репортажы. Быйыл қала бойынша 8746 гектарға ауыл шаруашылығы дақылдары егілді. Оның тең жартысына сыр салысы орналастырылған. Егіс алқабындағы орақ салу салтанатына қала әкімі қатысып, күзгі жиын терімнің барысын бақылады. Күріш ектім дегенше, ырыс ектім десеңші, барлығында бағамдап дұрыс ектім десеңші. Міне ала жаздай ат заралап, егіс жағалаған қала диқандарының еңбегі еселеніп қайтатын күн жақын. Себебі күрішке орақ салған шаруалар егістің әр гектарынан 50 центнерден өнім алуды жоспарлап отыр. Ендеше қамба сыр маржанына толсын. Ғылыми зерттеу институтының тәжірибе алаңында сабағы дәнге толып, басын көтере алмай тұрған мына дақыл күріштің сыр сұлуы сорты. Климатымызға төзімді, суды көп қажет етпейтін әрі тез пісетін отандық өнім бұл. Биыл облыс бойынша 875 гектар жерге күріштің дәл осы сорты егілді. Оның 275 гектары Қараултөбенің еншісінде. Мамандар келер жылы аймақтың 15 мың гектарына сыр сұлуын орналастыруды жоспарлап отыр. Бұл 100-105 күнде пісетін дақыл. Нағыз су тапшылығы болатын уақытта суды бастырып, тоқтатып, августтың орта жақтарынан бастап оруға болатындай сортымыз. Бұл басқа ресейлік сорттарға қарағанда 10-15 күн ерте пісетін сорт. Ресейлік сорттарды білесіздер, 120-25 күн одан асып пісетін сорттар бар. Ал біздің сортымыз жаңағы айтып кеткенде 100-105 күнде пісет. Артықшылығы осы да, және де осы біздің табиғи топырақтық климатқа бейімделген сорт. Құрғақшылыққа, судың тапшылығына төзімді. Қызылорда қаласы бойынша 8747 гектар жерге егіс алқабында егін егілді. Оның ішінде 4075 гектарға күріш егілді. Қараултөбеде 630 гектар жерге күріш егіліп, оның ішінде сорттары сыр сұлуы 270 гектар, қалғаны лидер, янтар күріштері егілген. Жалпы егін ору науқанына 15 техника жұмылдырылып отыр. Мамандардың айтуынша жанар жағармай қоры жеткілікті. Қазір алғашқы орақ жұмыстарын бастап жатырмыз. Оған 2 жатқы оратын, 2 комбайн жинайтын толықтай дайын іске кірісіп жатыр. Бүгіннен бастап жанар жағармай қоры жеткілікті. Осы жинап алатын адамдарымыз бәріміз дайын. Бұлай қаласа осы қазан айының басына дейін жинап алуды деп осы жоспарлап отырмыз. Ендігі міндет ала жаздайғы еңбектің нәтижесін төкпей шашпай жинап, қамбаны дәнге толтыру. Күн райы жақсы болса, егін ору науқаны қазан айының алғашқы күндерінде аяқталмақ. Гүлсім Нұрланқызы, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.